Костанай облысындағы Арқа ауылының тұрғындары ауызсу үнемдеумен әлек. Бұған тарифтің қымбаттылығы себеп. Жергілікті жұрт тіршілік нәрінің текше метріне 490 теңге төлеп отыр. Әр отбасы ай сайын 5-6 мың теңге шығынға батады. Мұндай баға орталық су желісі пайда болғаннан бері берілген. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілшіміз айтып береді. Арқа ауылында 300 отбасы түтін түтетіп отыр. 3 жыл бұрын елді мекенге 5 шақырым жерден орталық су құбыры тартылғанда тұрғындардың қуанышында шек болмаған. Алайда тіршілік көзіне белгіленген тарифті естігенде бәрінің көңілі су сепкендей басылды. Өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша су құбырының құрылысына 450 миллион теңге бөлінді. Енді жұмсалған қаржыны өтеу үшін текше метр судың бағасы 492 теңге деп белгіленді. Бірақ мердігерлердің айтуынша аталған тариф құрылысқа электр қуатына кеткен шығынды толық жаба алмайды. Судың бағасы бұдан әлде қайда қымбат болуы тиіс. Арқада орталықтандырылған ауызсумен қамту жүйесі пайда болғанша тұрғындар тіршілік нәрін осындай құдықтан алып жүрді. Бірақ судың тартылып қалғанына 10 жылдан асты. Қазір елді мекен бойынша осындай 105 құдық әр жерде орналасқан, әрқайсының тереңдігі 30 метрге дейін жетеді. Толқын Қасаеваның үйі барлық санитарлық торапқа қосылған. 4 адамнан тұратын отбасы ыстық пен салқын суды тұрмыста мақсатты жұмсауды үйреншікті әдетке айналдырған. Босқа төгіп шашпайды. Айына 11 куб солай тұтынамыз. Негізінде 11 куб, 10 куб, әрі кетсе ең аз дегенің 9 куб, иә? Аз деген 4000, 5000, даже 7000-ға дейін көтеріледі біздің бағамыз. Егер бізде көрші ауыл 30 теңге төлейді. Неліктен біз ондай көп ақша төлеуіміз керек? Су құбырын республикалық аса маңызды сумен жабдықтау жүйесіне енгізу арқылы тарифті арзандатуға болады. Сол кезде шығынның қомақты бөлігі мемлекетпен субсидияланады. У нас в данный момент сейчас включено 49. Республикалық тізімге 49 ауыл енгізілген, 39 жеке, ал қалғаны топтық су құбырына қосылған. Биыл Арқа ауылына министрліктен субсидия алып беру жөніндегі барлық құжаттарды тапсырдық. Жуығарада шешіліп қалар деп отырмыз. Егер өтініш мақұлданса, Арқа үшін судың тарифі 16 есе арзандайды. Тұрғындар бір текше метрге 30 теңгеден төлейді. Данияр Сұлтан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.